Қайырлы кеш, көзқарақты көрермен, облыстың басты арнасы эфирінде түйткілді мәселе бойынша туындаған сан түрлі сауалға жауап іздеп, көрермендерін шынайы ақпараттандыратын ақпараттық сағат бағдарламасы. Біз тікелей эфирдеміз, ал бүгінгі студия спикерлерімен және тақырыппен таныстырып өтейін. Бүгінгі эфиріміздің тақырыбы қоғамдық көлік қызметі деп аталады. Аталмыш сіздердің және біздің сауалымызға жауап беретін студия спикерлерімен таныс болыңыздар. Асаманов Алибек Асылбекұлы, қала транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысының орын басары, және Ахметов Ерлан Ғайнуллаұлы, Ақжайық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жолаушылардың қауіпсіздігі қызметінің бастығы. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Қош келдік. Бүгінгі сұхбатқа дайынсыздар ғой. Дайынбыз әрине. Ендеше сіздерге сәттілік тілейміз. Қымбатты телекөрермендер, жаңа ғана өзім айтып өткендей, біз тікелей эфирдеміз. Қоғамдық көліктердің қызметіне қатысты айтар ойларыңыз, не болмаса қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 22 11 55 телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Не болмаса төменде көрсетілген телефон нөмірге WhatsApp желісі арқылы хат хабарламаларыңызды жолдауларыңызға болады. Тікелей эфирде сіздердің хабарламаларыңызды оқып, міндетті түрде спикерлерге жеткізетін боламын. Ендеше, қымбатты спикерлер, біздің көрермендерімізден сауал келіп түскенше, алғашқы сауалды мен бастағым келіп отыр. Қала транс және Ақжайық жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері бүгін бізде қонаққа келіп отырсыздар. Қош келдіңіздер дейміз. 2022 жылда қалай қорытындыладыңыздар? 2023 жылға қойылып отырған басты жоспар қандай? Алғашқы, Әлбек мырза, сіздің өзіңізден бастайық. 2022 жылы бізге 46-шы бағыттағы бағытты берді автобусға. 10 автобус, үлкен автобус Ақтөбеге кірді. Қазір жұмыс жасап жатыр. Біздің компаниямызда автобустар саны күннен күнге көбеюде. Енді қала транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі туралы көпшілігі ести бермеуі мүмкін. Күнделікті өмірде өңір тұрғындары да кез келген әйтеуір өзінің тұратын елді мекеніне қатысты автобусқа міне салып, артынша тек үйінің жанынан түсіп қалуды армандайды ғой. Бірақ қала транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі біздің қаламызда қай жылдан бері қызмет етіп келеді халық игілігі үшін? Алдымен тарихқа көз жүгіртуден бастайықшы. 2021 жылдың 42 айынан бастап іске қосылды. Келген кезде 32 бағытта автобус болды, 32 автобус болды, 3 бағыттағы. 2022 жылы тағы да бір бағытты алдық, оған тағы да 10 автобус қосылды. Алда уақыттарда әлі де жоспарларымыз бар. Қазір сіздердің жауапкершіліктеріңізге кіретін қанша автобус бар? Қазір 4 бағытта 42 автобус жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. 4 бағыт бойынша. Қай бағыттар бойынша айтып өтсеңіз? Себебі көрермендерімізде қазір сіздерге сауал қоятын кезде алдымен бағытын анықтап алғаны дұрыс шығар. Бірінші 8А бағыты, 8А 20 бағыты, содан кейін 46-48. 4 бағытта қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Ерлан мырза, сөз кезегі сізде. 2022 жылда қалай қорытындыладыңыздар? Сіздер қанша бағытта жолаушылар тасымалдайсыздар? Біздер қазіргі таңда 2 бағытта жұмыс жасап жатырмыз. 51-ші бағыт және 40-ші бағыт. 2022 жылдың қорытындысы бойынша біздерге акиматтан неден көмек сұрағасын, біздің 51-ші бағыт Қызылжардың елді мекеніне дейін создық. Ситиден әр қарай, әр жағына қарай. 40-ші бағытта Думан елді мекеніне дейін создық, чтоб халықтан наразылық болмасын, бері қарай келуге, жетуге, сонда елді мекендерді қосып алып отырық. Қазіргі таңда 2 бағытпен жұмыс жасап отыр. Бұйырса алдағы уақытта тағы көреміз. Бағыттардың қатарын өсіру сіздердің жоспарларыңызда бар, иә, демек? Алдағы уақытта бұйырса болу керек. Ол енді тікелей әкімшілікпен бірге шешілетін мәселе шығар. Дұрыс айтасыз. Жақсы, түсінікті. Енді қоғамдық көліктеріңіз сіздердің стандартты нормаға сай ма? Бейнебақылау камераларымен жабдықталған ба? Және бұл қоғамдық көліктер қаншалықты техникалық тексерістен өтіп тұрады? Қаншалықты жиі өтеді? Бізде енді 4 бағыт бойынша жаңа заманға сай деп біз толығымен айта аламыз өзіміздің автобустарды. Өйткені жаңағыдай нелер ғой, шектеулі инвалидтер дейді ғой, пандус түсетіні бар автобустың, сосын іші полностью сырты жаны қауіпсіздік қамтамасыз етілген бейне бақылау камерасымен жабдықталған. Оның ішінде аудиозапись бар, барлығы полный жазылады. Асты аласа іші кең, адамға енді адамға жаңағыдай удобно деп айтуға болады ғой енді. Ал сіздерде? Біздерде де тап жаңағы коллега айтқандай, точно тап сондай. Біздікінде де таза экологический метанмен жүреді,
инвалидтік пандустар бар орналастырған. Коляскының өзінің белдікпен, инвалидтік коляскілерді белдікпен тағып қояды, чтоб қозғалмау үшін. Аяғы жүкті әйел адамдардың орындары бар, инвалидтердің орындары бар. Барлығы қараластырылған. Бейне бақылау мен тоже біздікінде де 5 бейне бақылау бар. Салонның полный ішінің бәрін түсіріп отырады автобустың. Водительдің алдыңғы жақтың, екі есіктің, кіреберістердің бәрін. Барлығы бейне бақылаумен 15 күнге дейін сақталады. Барлық несімен жабықталған. Жаздың күндері кондиционері бар, құстың күндері жылыту несі ойынша автономный дейді ғой. Автономный бар, ошағының заманға сай қазіргі. Стандартты нормаға барлығы 100% сәйкес келеді. Күнделікті таңертең келгеннен кейін, кешкісін келгеннен кейін күнделікті техникалық байқаудан өтеді. Таңертең шығып баратқан кезде техникалық байқаудан өтеді. Автобустарды келгеннен кейін өзіміздің базада орналасқан мойкамыз бар. Іші сыртын жуып күнделікті, күнде сондай немен айналысады. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдайық. Әнемене дегенше ауыз жиып болған жоқпыз. Көрерменіміз хабарласып отыр. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз бе, біз естіп тұрсыз ба? Қымбатты көрермен, байланыстамыз. Алло. Я сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Саламатсыздар. Қайырлы кеш. Алло. Біз сізді естіп тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, қосыңызды сөйш. Біз сізді қосып тұрмыз. Тікелей эфирде сіз қымбатты көрермен теледидардың даусын бәсеңдетіп, бізді телефон арқылы тыңдасаңыз. Алло, байланыс бір түрлі болып тұр. Алло, мен... Естіп тұрмыз, айта беріңіз. Біз естіп тұрсыз ба? Байланыс азырап кеткен секілді, шамасы. Қымбатты көрермен, сіздің даусыңыз бізге өте жақсы естіліп тұр, бірақ сіз бізді естімей тұрған секілсіз. Егер қояр сауалыңыз болса, қайтадан бізге хабарласуға мүмкіндігіңіз бар. 22-11-50 телефон номері арнайы сіздер үшін қызмет етіп тұр. Және қымбатты телекөрермендер, егер байланыс арқылы сіздер байланысқа шыға алмай жатсаңыздар, онда төменде көрсетілген WhatsApp номеріне жазуларыңызға әбден болады. Сіздердің сауалдарыңызды тікелей эфирде мен оқитын боламын. Және бізге хабарлассаңыздар, теледидардың даусын міндетті түрде бәсеңдетіп, бізді телефон арқылы тыңдасаңыздар. Ерлан Мырза, сіздің сөзіңіздің арасы үзіліп кеткен секілді. Дегенмен Ақжайық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қалада қай жылдан бері қызмет етіп келе жатыр? 2022 жылдың май айынан бері. Сол уақыттан бері жұмыс істеп келе жатырсыздар. Қазір екі бағытта. Екі бағытта 18 автобус жүріп жатыр. Жақсы, түсінікті. Бізде көрермендер көбіне халық тұрғындары болсын шағыммен хабарласып жатады. Одан бөлек ұсыныспен хабарласып жатқандардың ұсынысына сіздер қаншалықты құлақ асасыздар? Біздерде автобустарда орналастырылған колл-центр бар, номер телефоны жазылған. Сразу соған звондап, қандай шағым болса да сразу айтса, біз сол уақытта 10 күннің ішінде сразу шешімін қабылдап, қандай тиісті шарасын қолданамыз. Жақсы. Әлібек Мырза, алып қосарыңыз бар ма? Алып қосарым. Жаңа не бойынша, арыз шағымдар бойынша, каждый адамға анықталады оны. Бізде камера бейне бақылаумен қараймыз, тексереміз, анықтала ма, анықталмай ма. Ол жерде әртүрлі сұрақтар келеді ғой енді. Біреу былай, біреу былай. Бұл каждыйына қателеспеу біздің қатемізден болса, ескерту жасалады жүргізушіге. Шара қолданылады. Алдағы уақытта қайталанбауына кепілдік береміз. Жақсы, түсінікті. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің қоңырауын қабылдайық. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Алло, сәлеметсіз бе? Сауалыңызды қоя беріңіз, қайырлы кеш. Мынау жаңа батыс екіде соның қасында, батыс екіде соның қасында салынған екі үй бар ғой. Соған автобус қайлықтарды қатынамайды, автобус жоқ, қиын әлігасын келу. Қалай болады бұл? Соның қасында батыса салынған екі үй бар ғой, соның қасында. Ол соған қатынау қиын сәптен деген. Жақсы, түсінікті сауалыңыз. Түсінікті сіз бе? Иә, сауалыңыз түсінікті. Міндетті түрде қазір спикерлерден жауап алатын боламыз.
Дегенмен қателеспесем, бұл сіздердің құзыреттіліктеріңізге кірбейтін сауал болып есептеледі. Себебі кез келген жерге аялдама салу, не болмаса автобустарды тоқтатып қою, ол белгілі бір жауапкершілігі шектеулі серіктестік болып есептелетін автопарктің құзыреттілігіне мүлдем кірмейді. Дегенмен сіздерде алдын ала мысалы пландар бола ма? Осындай жерге алдағы уақытта аялдама салуымыз мүмкін деген секілді. Ондай енді қазіргі таңда ондай ақпарат жоқ. Біз енді алдағы уақытта міне Наурыз айында деп отырық қой, Наурыз айында жаңадан бізге 100 автобус пополнение келеді. Сол уақытта бағыттарды тексеріп, анализ жасап, бізде анализ жасайды бар. Адамның жаңағыдай жолаушылардың мінуі, көп мінуі, қолданылуы соған байланысты ойланатын боламыз, шешім қабылдаймыз. 100 автобусты қай жақтан алдырып жатырсыздар? Алматыдан алдырып, Алматыға келеді. Алматыдан бері қарай Алматинский номермен келеді, қалада жүр. Демек, олар шетелдік көліктер болып есептеледі ма негізі? Шетелдік көліктер, иә. Бұлардың барлығын сіздер жүзіне тапсырыс беріп қойдыңыздар, иә? Тапсырыс беріп қойдық, иә. Договор жаңағыдай келісімшарт қойылған. Бәрі осы Наурыз айында келуге тиіс. Автобустардың санын айтқан кезде міндетті түрде арасындағы интервалдарды да айта кету керек шығар. Себебі сіздер қарастыратын 4 бағыт, сіз қарастыратын 2 бағыт, бұлардың барлығының арасында міндетті түрде автобустарда интервал болу керек. Автобустың санының артуы, не болмаса кемуі, автобустардың арасындағы интервалдарға тікелей қатысты ма? Қатысты. Интервал қанша уақыт болу керек негізі? Бір автобустан кейін екінші бір автобустың келуі сол жерге. Біз 51-ші бағытта Қызылжар елді мекені қосылғаннан кейін бізде интервалдың ортасы ұзарды 15-20 минутқа. Именно час пик дейміз ғой. 51-ші бағытта Храмтауский бағыт, Храмтауға қарай шығатын бағытта, Храмтауский направлениеде. Пострубежде ояқта дейтін таңғы уақытта өзіңіз білесіз, әбеттен кейінгі сағат 5-тен кейін час пиктің уақыттарында орада көліктің көптігінен интервал созылады. Одан Алия Молдағұлова даңғылына келіп түседі. Алия Молдағұлова даңғылы батысқа дейін келгенше, ояқтың бәрінде пұрық болып отады. Ол кездерде интервалдар ұзарады шамалыға. Енді ол ақжайық жауапкершілігі шектеулі серіктестік бойынша айтып жатырсыз. Ал қала транс бойынша, енді сіздерде 4 бағыт, әрі маршруттардың да саны көп. Қала транс бойынша, иә, қазіргі таңда мен айта аламын, біздің мекеме 110%-ке атқарып отыр қызметін. Өйткені 48-ші бағыт бойынша жаңадай жолаушылар тасымалы адам көп болғандықтан мінушілер. Оны не келісімшарт бойынша 10 автобус, біз 1 автобус қостық үстіне. Интервал каждый автобуста 10 минуттан сақталады, ол қатаң сақталады. Бізде арнайы іште диспетчер бар, қарап отырады. Кешігіп келетсе кешікті, озып кетсе озып кетті. Ол қатаң түрде сақталады. Жақсы түсінікті. Ал енді сіздерге жалпы жұмысқа тұрғысы келетін адамдардың да қатары көп. Қателеспесем, автопарктерге жұмысқа орналасуға болады дегенмен белгілі бір категорияны алуы керек. Ол қандай категория? Мысалы, ол жердегі кондуктор бар, бақылаушы, әрі жүргізуші бар. Оларда қандай категория болуы керек? Әрі олардың әдеп нормалары сақтала ма сіздерде? Именно жүргізушілерді алу бойынша D категориясы болу керек. D категориясы. Біздің бағыттарда кондуктор жоқ. Автоматтандырылған түрде карточкамен, я болмаса QR кодпен сол арқылы жол төлем ақысын төленеді. Ал сіздерде, Әлібек Мырза? Бізде де D категориясы ғой, барлық жерде енді жолаушылар тасымалдауға арналған. Бізде ең бір жұмысқа кірмес бұрын жаңағыдай важзене дейді ғой. Водительдің несін қараймыз, опытын қараймыз ең бірінші. Бізде енді Ақтөбе бойынша ең ұзын автобустар 13 метрлік. Оны алып жүре алатын, жаңағыдай расчет ала алатын, ала алмайтын әртүрлі жүргізушілер бар ғой. Сол сынақтардан өткеннен кейін қалған документ жұмысқа алынады. Ең бірінші сынақтан өту керек бізге жұмысқа орналасу үшін ең бірінші. Сосын жаңа кондуктор бойынша, кондукторлар енді қазіргі таңда бізде оны алып қысқарттық, алып тастадық. Өйткені жаңағыдай бәрі технология ғой. Карточкамен төлейді основном. Халықтың почти 80% жаңағыдай интернеттік желімен төлейді ғой. Қалғанын наличка төлейтіндер, қолма қол ақша беретіндер, олар жүргізушіге береді, жүргізуші ішке әкеліп тапсырады. Олардың барлығы яки қазіргі заманға сай, барлығы электронды төлем ақыларды жасайды, иә. Жақсы түсінікті. Техникалық тексеріс туралы айтып өттік. Енді
жолаушылардың қауіпсіздігі туралы айтайықшы. Бейнебақылау камерасымен толықтай жабдықталған деп айтып жатырсыздар. Қазіргі кезде қоғамдық көліктердің, сіздердің құзыреттіліктеріңізге кіретін қоғамдық көліктердің барлығы. Дегенмен автобустардағы болып жататын кіші қылмыстардың жағдайы әлі күнге дейін азаймай тұр. Оларды енді шешумен полиция басқармалары да, полиция бөлімшелері де айналысып жатқандығы рас. Дегенмен осы тұрғыда сіздер қаншалықты олармен байланыс орнатқансыздар, сіздердің автобустардағы бейнебақылау камераларына жазылған жазбалар оларға қаншалықты көмектесіп жатыр қылмысты ашу үшін? Қазіргі таңда енді ішкі істер министрлігімен бар көмегімізді көрсетеміз ғой. Іште бізде автобуста бейнебақылау жазылады, 15 күн сақталады бізде. Сол бойынша келет жаңадай, мысалға бір жаңа қалта ұрлықтары кішкентай бір нелерді айтқанның өзінде олар бізге көмек сұрайды. Мынандай уақытта, мынандай уақытта адамның бәрін шығарып береміз, көмектесеміз, қол ұшымызды созамыз. Ашылып жатқандар жоқ деп айта алмаймын, бәрі ашылады. Өйткені бейнебақылауда бәрі жазылған. Сақталады. Жақсы. Ерлан мырза. Бізде де жаңа коллегам айтқандай, полиция департаменті меморандумында отырық. Қандай да жағдай болған жағдайда бізден сразу запрос арқылы арнайы сұрап, сұраған заттарын бәрін, талаптарын беріп атырмыз. Жақсы, түсінікті. Енді жалпы біз білеміз, біздің өңірімізде жалпы елімізге қатысты белгілі бір мемлекеттік мереке қарсаңында автобустарда жүру тегін болады, иә? Қателеспесем, 2022 жылы тәуелсіздік мерекесіне орай тегін бір күн қызмет көрсеткен болатын барлық автобустар. Енді осын бір ұсыныс тастағым келіп отыр. Мүмкін жылына бір рет не болмаса, мемлекеттік мереке қарсаңында емес, мүмкін айына екі рет деген сынды осын жоспарлауға бола ма? Осын сүретінде айтып жатқан. Жоспарлауға болады, ол енді дұрыс айтасыз, жаңағыдай желтоқсанда бізде болды. Бір күн жаңағыдай цифрлық іштегі автономның бәрін өшірдік. Тегін жолаушылардың бәрі тегін барат жерлеріне жедел жәрдем жеткізді. Автобустар толық қызметін атқарды. Алда уақытта сіздің ұсынысыңыз бойынша ойланатын боламыз. Жақсы, түсінікті. Ұсынысты, демек, менің тарапынан беріліп жатқан сіздердің қабыл алғандарыңыздың өзі бізді дәл қазір қуантып отыр. Енді көрерменнен келіп түскен хат хабар бар екен, соны мен оқып жібергім келіп отыр. Қазіргі кездегі автобустардағы жүргізушілердің дөрекілігіне көңілім толмайды деп айтыпты. Әсіресе 48-ші автобус деп көрсетіп берген екен, қырсығып артта ашпай қояды дейді. Біз қашып кететіндей есігін жауып қояды, тек бір естен түсіреді дейді. Оған қатысты не айтасыз? Оған қатысты енді жаңа жолаушылардың бізге арыздануы, шағымдануы, ол бойынша әр келген жаңағыдай шағымға біз қараймыз, жаңа бейнебақылауын қараймыз. Если кінә жүргізушіден болатын болса, оған шара қолданамыз. Келесіде олай жасамайды. Жасамауына оған кепілдікті береміз. Негізі әдеп нормасы бойынша ол талапқа сай келмейді, сай келмейді, дұрыс айтасыз. Бірден түсу керек кезде екі есік қатарынан ашылу керек. Екі не болмаса болса үш есік. Иә, жақсы. Автобустарда неге бір валидатор дейді, тек водительдің қасында ғана тұрады дейді? Ол енді ақша төлеу, төлемақы жүргізу. Иә, ол енді жаңа цифрлық, неге ішінде ол жерде бір автобустың ішінде электрондық екі планшет деген болады, карточка ұратын. Валидатор наличка әкеліп, жаңа қолма-қол ақша беретіндер ғой. Водительдерге әкеліп, өйткені ол жерде бізде кондуктор қарастырылмаған ғой. Сол себепті тек қана жүргізушіге әкеліп тапсырады жол ақысын. Жақсы, чек шығарып беруге міндетті. Рахмет жауабыңызға. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, ақтөбе халқы. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Бүгінгі алғыс күнімен бәріңе де шексіз ризамын. Мен зейнеткермін. Мына басшыларға айтатыным, 8-ші А маршрутының кең далаға дейін бір өзгертуге бола ма? Мен зейнеткермін, сол жаққа балабақшаға баратын едім. Жақсы, тағы сауалыңыз бар ма? Болатын болса көп-көп алғысым, шексіз. Рахмет, алғыс айту күнімен құттықтап жатқаныңызға. Алғысыңызды білдіріп жатқаныңызға. 8А маршрутын
Я бағыты бойынша. Кейін дала жаққа қарай. Түсіндім. Ол жайында енді, ол шешімді біз емес қабылдайтын. Оған бірақ сол шешімді жоғарыда басшыларға айтатын боламын, ескеремін осы сөзді. Дегенмен енді қаланың орталығы мен ГМЗ саяжайын байланыстырып тұрған жалғыз маршрут, қателеспесем, осы 8А. Сол 8А болғандықтан сіздерге де бір ұсыныс талаптар жиі түсіп жатады. Оларды қаншалықты ескеріліп жатады негізі? Осылай хабарласып жататын, сіздерге барып арнайы соғып кететін біздің көрермендеріміз бар ма? Иә, бар, әрине бар. Иә, ұсыныстар әрдайым келіп жатады ғой. Мына жерге остановка қою керек, алу керек. Ол жерде енді анализ жасайды ғой енді. Бір адам жаңағыдай, маған мына жерге бір адам шығады деп остановка қоймайды. Оның остановка арасындағы нені қарайды? Расстояние дейді ғой, жаңа ара қашықтығын қарайды. Мысалға, каждый 100 метр сайын біз остановка қоя алмаймыз ол жағын. Енді автобустар жиі техникалық тексерістен өтіп тұру керек дегенді айтқан болатынбыз. Ал олардың жаңартылуы бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Қанша уақыт аралығында ол автобус мүлдем жарамсыз болып танылады және орнына жаңасын алдыру керек? Белгілі бір уақыт беріле ма негізі? Техникалық эксплуатацияға байланысты өзінің. Өзі заводтан шыққан кезде қандай несі бар? Мына көлік құралым, например, 500 мың жүру керек па? 500 мың жүргеннен кейін уже ол өзінің износы бар, жүрілген несі бар, соның бәрін қарап, сол кезде ғана ол техникалық жарамдыққа жатпайды деп шығарады. Бізде халықтың тағы да бір арыз шағым тастайтын тұсы ол билет бағасына қатысты. Қазір кезде 40, 60, 80 және қолма-қол төлейтін болса, 150 теңгені көрсетіп тұрады. Бірақ көбіне бізде кімнің құзыреттілігіне кіретінін түсінбейді да, сондықтан сіздерге қарай жиі шағымданышатын. Неліктен автобуста жүру бағасы бізде көтеріліп кетті, неліктен қымбаттап жатыр деген сынды. Осындай сауалдар туып жатқан кезде сіздер қалай жауап бересіздер? Енді ол жерде біз ол мәселені бізден, біз шешпейміз оны. Біздің міндетіміз тек қана жолаушыларды тасымалдау, жаңағыдай баратын точкасына апару дейді, оған жеткізу. Қауіпсіздің қамтамасыз ету, жол жүру жаңағыдай ақысын, оны басқа мекемелер бар, мердігер мекемелер, солар жауап береді. Жақсы түсінікті. Дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Тікелей эфирдесіз. Қымбатты көрермен байланыстасыз. Алғыс күндеріңіз құтты болсын. Рахмет. Алғыс айтамын сіздерге. Біз мына Нұрсеті екінші микро... Екінші микроның тұрғындарымыз. Тұрғындарымыз. Айналайын, ардагерлер, пенсионерлеріміз. Бұрын мына жерде екінші автобус ретінде соны алып тастадыңыздар. Жол дұрыс емес. Не деп жаңағы? Не? Ара қашықтығы дұрыс емес. Енді 51-52 қатысайды ғой. 20-тен қатынайды. Бізге қиын болып тұр. Енді жол шықты ғой. Міне ғана десаттың қасынан істетуге болады ғой енді. Сол айтайын дегенім. Сізге маршруттың санын көбейту керек пе, әлде жаңадан аялдама салу бойынша ма? Алло, мына жерде 13 үйдің қасынан, ең болмаса мына десаттың қасынан бізге аялдама жасаса. Бізге қиын болып тұр, айналайын. Жанау 23-ші үйге барамыз, өзіміз кемпірлер ақсақ, тоқсақ қызылайын. Жақсы түсінікті. Жақсы, рахмет, сауалыңыз түсінікті болды. Қымбатты көрермен, Нұрсети ауданы бойынша хабарласып жатыр. Өзіңіз сауалды түсінген боларсыз. Түсінік ауызды. Нұрсети мекен мөлтек ауданда бізде қарасты бағыт жоқ. Өкінішке орай қазіргі таңда. Бірақ мына алдыдағы уақыттарда жаңағыдай компаниямыз үлкейіп жатса, автобустар келіп жатса, ол жағының бағытын жоспарлайтын боламыз. Көрерменіміз енді 51-ші маршрутты тілге тиек ете кетті. 51-ші маршрут, Ерлан мырза, сіздердің құзыреттіліктеріңізге қарай. Енді ол жерде аялдама жоқ болса, бірақ мейлінше халықтың игілігіне қызмет ету үшін мүмкін маршруттардың санын арттыру жоспарда бар шығар. Маршруттардың санын арттыру бойынша алдағы уақытта қарастырылып жатыр. Оны алдағы уақытта белгілі болады. Қазір ол жерге жолаушылар тасымалдап тұрған қанша автокөлік бар? 10 автокөлік бар, 10 автобус жүріп отыр. 10-ның барлығы Нұрсетиді қаламен байланыстырып тұрғандар, иә? Қызылжар, Нұрсети барлығын.
Жақсы. Қоғамдық көліктер жол ережесін сақтамай, қауіп келтіреп, қандай шаралар қолданылады? Жүргізушілерге және қалта ұрлығы оған қандай шаралар бар дейді? Қалта ұрлығына сіздер жауап бере алмайсыздар дегенмен жүргізушілерге қатысты. Жүргізушілерге қатысты, егер жол ережесін бұзған жағдайда, біздің автобустардың артында колл-центр жазулы тұр. Сол арқылы звондап, егер болып атса бейне видео дейміз ғой, соны түсіріп алса, сол арқылы жүргізушіге шара қолданыламыз. Қандай шара қолданасыздар? Арғар іс-әрекет қалай болады? Мысалы, сіздерге фото не болмаса бейне жазбаны жіберді дейлік. Сіздер алдыңыздар, қарадыңыздар, расымен осындай бір фактор келіп тұр. Сіздер не істейсіздер? Оны барлығын алғаннан кейін, жаңа көлік құралында айтып тұрмыз ғой, 5 бейне бақылау бар камерасы. Сол арқылы қарап, дәлелдеп точно жүргізушінің именно несі бойынша я болмаса жаңағы выговор беріледі. Я болмаса айыппұл салынады ол кісілерге компанияның атынан. Жақсы, хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Қымбатты көрермен, бізді естіп тұрсыз ба? Кеш жарық. Кеш жарық. Кеш жарық, саламатсыздар ма? Кеш жарық. Сәлеметсіз бе, бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы кеш, сауалыңызды қоя беріңіз. Саламатсыздар. Бір-екі сұрақ сауалым бар еді. Қоя беріңіз. Бір-екі сауалым бар еді, мына кісілерді қоятын. Иә, сауалыңызды қоя беріңіз. Мен айтсам, 46-48-ші. Аха. 46-48-ші маршруттарға. Неге автобустардың ішінде бұрындары екі не тұратын еді, бірінші? Екі планшет тұратын еді бұрын, қазір біреуін ғана қалдырды водительдің қасындағы. Жақсы, сауалыңыз осы ма? Тағы да бар ма қосымша сауалыңыз? Час пик кезінде өте қиын. Сосын мына автобустардың іші өте лас. Таңертеңмен көбіне мінем 46-мен 48-ге. Автобус үшін таңертең жұмайтын сияқты. Сосын мына жүргізушілердің несі? Кейін кейісі, отырысы, сосына телефонмен сөйлесіп тұрады әрқышын. Неге? Оған тиім салынбайды? Қай езі көрсінді сөйлесіп тұрады бір-бірмен, білмейін. Не сөйлесіп тұрадыңдар? Оларға адамдардың өмірі қымбат емес пе? Ережен сақтамай ма? Сөйлесіп тұрады. Елі сөйлесіп көттіріп алып, жіберетін жерлер бар мекен, оған кейді қарным ашады. Жақсы, түсінікті сауалыңыз. Спикерлеріміз жауап беретін болады. 46 және 48-ші нөмірді автобустарға қатысты айтты. Санитарлық норма сақталмаған секілді дейді. Мүлдем жұмайтын сияқты деп айттан болатын. Санитарлық норма бойынша айтсаңыз. Ол жайында мен келісе алмаймын. Өйткені, қажды автобус паркке кіреді. Паркке кіргенде ол іші сырты жаңадай жуылатын болады. Таптаза болып, ертеңізін жұмысқа солай шығады. Енді қажды не сайын, рейс сайын, круг сайын дейміз ғой, енді қажды круг сайын оны жуы мүмкін емес, өкінішке орай. Өйткен жағдай халықтың енді интервал 10 минут деп тұрқ қо, үлгермейді оған. Күніне бірлік жуылат бол, іші сұрты толықта жуылатын болады. Жуылат қазіргі таңда барлығы. Жақсы түсінікті. Хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Бүгінгі тақырымыз енді өзекті мәселе болып тұрған секілді. Сондықтан көрерменімізде көп хабарласып жатыр. Тікелей эфирдесіз. Тікелей эфирдесіз. Қымбатты көрермен, байланыстасыз. Бізді естіп тұрсыз ба? Қалмасыз ба? Мен өзім сұрағым бар еді сізге қоятын. Мен на 32-ші маршрутты айтықым келі отыр еді ол, на дачыны участікте жүретін. Осы ол маршрут бізде постоян сынып қалады. Бізге жаңа маршрут берсеңіздер, автобус берсе де ойлап едім ол. 32, е, айтып жатқаныңыз. Жақсы, түсінікті. Сауалыңызға рахмет.
32-ші маршрут бойынша, бірақ аталмыш бүгінгі біздің екі спикеріміздің де құзыреттілігіне, жауапкершілігіне кірмейтін маршрут болып есептеледі. Сондықтан бұл сауалыңызды дегенмен 32-ші маршрутқа тиісті жауапкершілігі шектеулі серіктестікке міндетті түрде жеткізетін боламыз. Көрерменіміздің тағы да сауалдары бар, келіп жатқан. Бұл жерде жаңағы дөрекілікке қатысты айтылып жатыр кондукторлардың, бақылаушылардың және осы жүргізушілердің. Бұларда негізі жұмысқа алынатын кезде міндетті түрде талап нормалары болады, құқықтық нормалары әдептілікті сақтау керек деген сынды. Осы талап нормалары қаншалықты сақталып жатыр қазіргі кезде? Және оларды талап нормаларына бағындыру үшін қандай іс-шаралар жасалады? Жаңа айтып кеттік қой, жол ережесін бұзғанда деп. Егер талап нормаларды бұзған жағдай анықталған жағдайда жүргізушіге міндетті түрде жаңағыдай шара қолданылады. Егер дөрекілік сөйлесе, я болмаса әдептікке жаңа айтылып отыр ғой, сондайларды бұзған жағдайда ол компанияның өзінен ол кісілерге жаңағыдай ескерту, я қатаң ескерту, я болмаса айыппұлын салынады. Ал жағдайды болдырмау үшін ше, мүлдем алдын алу үшін? Алдын алу үшін күнделікті профилактикалық жұмыс жүргізіледі, айтылады. Өзіміздің таңертеңгі шығып отқан кезде өзіміздің іште таңертеңнен бастап медигі бар, контрольный механик бар, бәрі тексереді ғой. Жаңағы сол кезде оның талаптарының бәріне айтылады, ескертіледі міндетті түрде. Чтоб бұндай жағдай болдырмауға қазіргі уақытта бәрі білет. Біз айтамыз сразу жүргізушілерге. Егер ондай жағдай болып жатса, іште көріп тұрсыздар, іште камера бар, сразу ескертіңіздер. Егер сіздердің талаптарыңыздан ондай болмайтын жағдай болса, айтыңыздар, вот бейне бақылау жүріп жатыр, сіздің жалобыңыз, сіздің неңіз бәрі ескертіледі, вот сол бойынша деп. Ондай жаңағы көлік құралының жаңа жүргізушілерінен ондай көп ескертулер түсіп жатқан жоқ. Неге десең, жаңа сіз айтып жатқандай, жаңа бейне камераның бәрі звуковой деп отырық қой, бәрі жазылады. Сондықтан күнделікті өзіміздің айтешінек бар. Полностью нелерді, камераларды мониторинг жасап отырады. Әлбек мырза, әріптесіңіздің сөзімен қосыласыз ба? Қосылам әрине. Бұл енді барлық жауапкершілік шектеулі серіктестіктерге бірдей талап па? Әлде біреуіне ғана ма? Бәріне бірдей талап. Жаңағыдай әдеп нормасын сақтауға каждый ертеңіз жаңағыдай жүргізушілер жұмысқа шығар алдында олармен жаңағыдай беседа жүргізіледі, каждыймен жүргізіледі, ескертіледі айтып. Жаңағыдай халықпен қалай жұмыс жасау керек, жаңағыдай интервалды қалай сақтау керек, бәрі күнделікті ескертіліп отырады міндетті түрде. Жаңағыдай арыз шағымдар келіп жатса, бейне жазамызбен бізде де тоже аудиосы бәрі жазылады. Ескерту істейміз, кімнің кінәлі болса жүргізуші міндетті түрде шара қолданамыз. Бейжай қалмайды ол. Жақсы түсінікті, хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыздар ма? Кешіріңіздер, мен білейін деп едім. Біз Жылғарадокта тұрғындар қалашығы ауданынан біз тұрғындарымыз, жалпы бәріміздің де қоятын бір ғана өтінішіміз бар еді. Бізге 24-ші қоғамдық автобусты біз көбіне жиі пайдаланамыз. 8-ші маршрут, 24-ші маршрут. Бірақ көбіне металлургтар остановкасында бұрындары тоқтайтын, арғы жағынан да, бергі жағынан да остановка площадь деген болатын бұрындары. Ал қазіргі таңда ол площадь остановкасын алып тастады да, фок дейді, бір жағы баратқанда қалаға қарай бара жатқанымызда фок деген остановкаға тоқтайды, и қайтып келе жатқанда сенім деген остановка, и келесі Жылғарадоктың базары болып қалады. Бізге өте бірнеше шақырым жер жаяу жүру өте ауыр, баламен келетін адамдар бар біріншіден, зейнеткерлер бар, зейнеткер түгілі жастардың өзімнен де аяздығыны бізге өте қолайсыз, остановканың арасы өте қашық. Сіздерден өтінішіміз, сол мына 24-8 Жылғарадоктан жүретін қатынайтын маршрутты бұрынғы остановкасына қойып берсеңіздер. Бұл бірінші өтінішіміз. Екінші өтінішіміз 16-ші маршрут бағытындағы автобустың жаңағы жүргізушілеріне қатысты. Бүгін мысалы өзінің ғана 16-ші маршрут 815-ші маршрут номерлі, 16-ші маршруттың 815 деген номерлі машина. Сол тек қана 36-ші мектептің жанындағы, переездің жанында остановканы ұмытып қалдым, бұрын тоқтайтын сол жерге.
осы күні тоқтамайтын болып жүр біріншіден. Ладно, оны алып тастады делік заңды түрде. А бірақ бүгіндікте олар өзінің жолдасы жаңағы кондукторды, өзінің жұбайы екен кондуктор, соны түсірді да, а бізді тоқтамастын сол жерде бірнеше адамдарды тоқтамай келесі остановкаға дейін алып кетті. Сендер түсіп болмадыңдар деп. Ол түсіп болмағанда ішінде адам толық болды да артқы есікті ашпады, алға жүрем дегенше уақыт өтіп кетті. Сондықтан көптеген жолаушыларды келесі остановкаға дейін алып кетті, есікті жауып алып. Сондай дөрекіліктерді қадағаласаңыздар екен. Міне вот екі сұрақтарыма міндетті түрде қымбатты көрермен байланыста болыңызшы. Жауап беруіңізді сұраймын. Иә, байланыста болыңыз. Сізге қояр сауалым бар. Сіз жаңа айтып өткен екі маршрут бүгінгі біздің спикерлерімізге қатысты маршруттардың қатарына кірмейді. 8А, 20, 46, 48 және 40-51 маршруттарға қатысты пікіріңіз бар ма? Жоқ, ол жақ, тұрғындар қалашығына бармаса, олардың қатысы жоқ маған. Жақсы, ендеше сіздің қатынайтын көлік керек маған. Жақсы, ендеше сіздің сауалыңызды мердігер компанияларға, автопарктерге міндетті түрде жеткізетін боламыз. Сондықтан біздің телеарнамызды үзбей қарап жүріңіз. Алдағы уақытта да біз бағдарламамызға міндетті түрде спикер ретінде шақыратын боламыз. Аталмыш осындай сіздерге сауалдары не болмаса арыз шағымдар жиі түсіп жата ма? Түседі, әрине түседі ондай. Жаңағыдай тоқтамай кету, ондай факттарды біз анықтайтын боламыз. Жақ, біздің жүргізушілер тоқтайды, адам жолаушы болсын, остановкада болмасын, тоқтайды полный, есіктері ашылады, жабылады. Не ойынша күнделікті енді ескертілетін, жүргізушілер ескертілетін сол туралы жаңа әдеп кодексі, жаңағыдай жолаушылардың жаңағыдай транспорттарды қалай басқару керек, қай жерде тоқтайды, олардың міндеттеріне жататын жүргізушілердің тоқтауға міндетті олар, каждый остановкаға. Негізі міндетті. Демек, бұл жерде жолаушылардың құқығы тапталып тұрғандығының белгісі, иә? Сіздер енді қос басшы ретінде автопарктің жұмысын жақсы білетін адам ретінде айтыңыздаршы. Дұрыс айтасыз. Тоқтап тұр ғой демек. Енді тоқтамай кетіп қалса, екінші аялдамадан түсірсе дұрыс айтасыз. Құқықтары тоқтап тұр. Ал ондай себептерді алдын алып, жаңа да айтып отырық қой, біздерде техника безопасности бар, БДМ-ымыз бар, контрольный механиктер бар. Олар өздері линияға шығып, жаңа қызметтік қауіпсіздік басқармасы бар, соның бәрі тексеріп, күнделікті қарап отырады. Егер ондай жағдай анықталған болса, жаңа айтып отырмын ғой, шара қолданыла жүргізушіге. Жақсы. Ендеше дәл қазір біздің хабарласып жатқан көрермендеріміздің сауалы кішкене тақырыптан ауытқып кетіп жатқан секілді, себебі сіздердің құзыреттіліктеріңізге, жауапкершіліктеріңізге кірмейтін сауалдар болып жатыр. Дегенмен дәл қазір хабарласқан көрермендеріміздің сауалын тыңдайық, мүмкін сіздерге қатысты болып қалар. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Қымбатты көрермен, байланыстасыз, бізді естіп тұрсыз ба? Қымбатты көрермен. Сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Алло, саламатсыз, естіліп тұр ма? Естіліп тұр даусыңыз. Қайырлы кеш, сауалыңызды қоя беріңіз. Мен жаңа осы қосылдым осы хабарға. Мына осы Нұрақ түйе ауданына қатынайтын нөмірі 2-ші, нөмірі 51-ші қоғамдық автобустарға қатысы бар ма? 51-ші автобусқа я қатысы бар, айта беріңіз. Айта беріңіз, естіп тұрмыз. Қандай сауал мен? Қымбатты көрермен, бізді естіп тұрсыз ба? Енді 51-ші автобусқа қатысы болса, мына осы аптаның жетуінде осы автобусқа мінсек, біз күніне жүктемейміз, адам деген лық толып тұрады. Мына осы 51-ші маршрутты осы қатарын бері осы толып тұрып осы мүмкіндік бар ма осы сіздердің нелеріңізде? Әсі мүмкін емес, адам деген лық толады, әбетте мінсін де, күндізіне кесікті мінсін де, аптаның жетуін бойы. Ана бұрын жаңа 52-ші автобус, соны үлкен автобус, мынау деген кекекісті автобус, бәсе адам сыймайды маған деген. Аз дейді, алтау дейді, бірсе жетеу дейді. Бір
15-20 мың берсе жақсы болады осы халыққа. Енді 50 мың халқы бар мына. Осы мына үйсе оның үсті жаңа мына қызылжар не елді мекен қосып алған. Халық деген өте көп. Мына мүмкін емес өткенде бір адамда деген ауырып ішінде құлап қалды дейтін бір жағдай болса мысалы. Туу ана новыйдан бастап міне халық туу ана шетегі 4-ші микрорайонға шейін. Бір 15-20-ын берсе мына осы екінші автобустардың үшінші автобустарды. Жақсы түсінікті сауалыңыз. 51-ші маршрутқа қатысты адамдардың санының көптігіне шағымданып жатыр. Көрерменіміз 51-ші автобус жүретін бағытта қанша автобус бар негізі? 10 автобус бар. 10 автобус бар. Біреу екеу емес көрерменіміз айтып отырған. 10 автобус бар. Бірақ оның неге адамдардың санының көптігі туындап жатады? Және бізде автобустарда қателеспесем сыйымдылық жазылып тұрады, иә? Мысалы 61 адамға не болмаса 40 адамға деген секілді. Осы сыйымдылықты сақтау керек пе негізі? Біздің автобусқа шамамен 60-70 адам сиеді. 60-70 адамдай. Қызылжар елді мекені қосылды ғой былтыр. Халықтың несін сұрауымен, акиматтың айтуымен бойынша Қызылжар елді мекені қосылғаннан кейін қазіргі уақытта адам жаңа айтып отыр лық толы деп. Соған байланысты алдағы уақытта қарастырып жатырық. Алдағы уақытта көлік санын арттыруға. Санын арттыру керек. Ол алдағы уақытта көреміз. Белгілі бір компаниялармен, не болмаса шетелден келетін автобустармен келісім шартқа отыру деген әлі болған жоқ па? Жоқ, біздің құрылтайшылар ол бойынша жұмыс жасап отыр. Азаматтар. Алдағы уақытта белгілі болады. Жақсы. Көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Кезекті қоңырау. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Менің ана екі азаматқа қоятын сұрағым. Екі азаматқа қоятын сұрағым. Мына автобусты кондукторлар жөнінде. Кеше ғана Инстаграмда қарап отыр ма екен, көріп отыр ма, көрмей отыр ма, білмеймін. Біздің Ақтөбе қаласының меганың алдында, меганың алдында бір автобустан бір студент баланың ақшасы болмай қалып, қапшықсында таусылып қалған. Соны қапшықты төлемейтін деп екі кондуктор сабап отыр дымын қалдырмай. Енді сауалыңыз. Қалыпты арашаға түсіп, біз төлейді ақшаны, сабама деген түсінбе. Болмай екі екі жақтан кеп білеп, жүлкесінен ұрып, одан қалмай милиция шақыртты. Енді сол немен аяқтаған білмейін, біріншіден автобустың жүргізушілері псих бірі шептерінен, кондукторлерімен бірдей. Одан қалды, мына автобустың жаңаға айтқан бір азаматтың дұрыс, ана төлем ақын өткізу үшін тек қана водительдің қасында. Олай болатын болса, неге артқы жағына бір кондукторды да қоймайды? Сонда кішкене жеңілдік болар еді. Адам көп. Ана ең соңынан алдына келгенше уақыт өтіп кетеді, водитель тіпті жүріп кетеді кейбірде. Қарамайды. Жақсы. Сауалыңыз түсінікті. Енді қоғамдағы орын алып жатқан тәртіпсіздікке байланысты қойып жатыр. Күні кеше ғана біздің өңірімізде болған деп айтып жатыр. Қате кетпесем енді. Осыған байланысты сіздер не айтасыздар? Манадан бері айналып сол шыға алмай жүрген бір тақырыптың аясы болып жатыр ғой. Кондукторлар не болмаса жүргізушілер тарапынан кетіп жататын қателіктер, жолаушылардың да бұл жерде мәдениетсіздігінің кішкене төмендеу екенін айтып қалуға болады, иә? Мысалы, қоқыс тастау деген сынды автобустардың ішіндегі қоқыс тастау не болмаса санитарлық норманы сақтамау, осылардың барлығы негізі жолаушылардың өзіндік құқығы, талабы, міндеті, ережесі бар. Және сол секілді бақылаушылар, кондукторлар, жүргізушілер, олардың да талап, міндет, құқықтары бар, ережелері бар. Осылардың барлығын тізіп айтып беріңіздерші. Жолаушылар не нәрсеге құқылы, не нәрсені талап ете алады қоғамдық көлікте.
Бізде енді автобус бойынша, төрт бағыт бойынша қажды есігіміз жазылып тұр. Жолаушылардың құқықтық нормалары, өздерінің міндеттері. Жаңа өзіңіз айтқан дұрыс айташ, жаңады қоқысты тастамау ішінде әдеп нормасын сақтау. Өзінің талап ете алатыны жаңағыдай остановка ғой енді, жаңағыдай тоқтау, жаңағыдай тоқтамай кетті деп жатыр ғой. Жаңа бір нелер жолаушылар звондап жатыр ғой, шағым тастап жатыр, тоқтамай кетті деп. Сондай моменттерде басқа айтарым жоқ. Және билет талап етуге құқылы, иә? Билет, міндетті түрде билет. Ал егер билет берілмей қалып жатса? Мен айтып кетейін, көбіне водительдердің айтатындары жүргізушілердің. Біздерде жаңа кондуктор жоқ қой. Кондуктор болмағандықтан электронды түрде төлейді несін, жүру ақысын. Сол кезде бұрынғы төлегендерін көрсетеді дейді. Приложение бар ғой, автобус арқылы қараған кезде бұрынғы төлеген чектерін көрсетеді дейді, түбірткілерін. Я болмаса мен төледім деп басқа бірдеңе сені көрсетеді дейді, басқа QR-кодты көрсетеді дейді. Ондайлар бар дейді ішінде. Ол біздің жолаушылардың өздерінің енді 100% демейміз де, ішінде бар. Ішінде сондай айыппұл төлемей жүретіндер көбісі кездеседі. Егер осындай жағдайлар орын алып жатса, ары қарай полицияға қарай сіздердің шағымдануыңызға, не болмаса кондукторлардың ол толықтай құқықтары бар, иә? Дұрыс айтасыз. Ары қарай жағдай қалай шешілуі мүмкін? Егер жаңағы 180 теңгені, не болмаса 150 теңгені төлемесе, қанша айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады негізі? Қалай көрсетілген ол? Оны полиция қызметкерлері салады оны. Айыппұлды. Оны уже жүргізушілер жаңа айтып отыр қой. Төлемей жаңағыдай артқы есіктен түсіп кететіндер, басқа чекті көрсететіндер, олар уже жүргізушілердің бәрі біледі уже. Кім қандай адам екен өздері уже біліп отырады. Жақсы, хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз. Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз. Мен 3-ші микрорайонда тұрмын, Есет Батыр көшесі дейді. Мен 35 үйінде тұрамын. Ал біздің остановкада ешқандай желдің өтінде тұрмыз. 25-18 қарап отырсаңыз, бізде ешқандай остановкада жоқ. Қарсы бағытта да, бұяғында да. Алло. Иә, естіп тұрмыз. Жалғастыра беріңіз. Ал сол қалай болар екен? Жазда ыстықта енді жаңа мына алдымыздағы жігіт айтып отыр ғой, халық көп, остановкаға тұрақ десек, жазда ыстық, қыста жел, қар, боран. Ал енді остановка қалай болар екен? Жақсы, түсінікті. Дегенмен, қымбатты көрермен, сіздің сауалыңызға жауап беретін бүгінгі біздің спикерлеріміз емес, олардың құзыреттіліктеріне, олардың жауапкершіліктеріне мүлдем кірмейді. Аялдама салу жоспары ол автопарктің міндетінде емес. Автопарк тек аялдама тұрған жерлерге ғана автобустарын жіберіп, жолаушылардың тасымалына жауап бере алатын жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер. Осылай ғана қысқа қайырайын, дегенмен сіздің сауалыңызды міндетті түрде тиісті органдарға, басқармаларға жеткізетін боламыз. Бағдарламамыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Сөз соңында қорытынды сөзді сіздерге бергім келіп отыр, қымбатты спикерлер, не айтар едіңіздер? Бүгін енді алғыс айту күні, мүмкін алғыс айту күнін пайдалана отырып, білдірер пікірлеріңіз де бар шығар. Әлібек мырза. Енді жолаушыларға қатысты ғой енді. Жолаушыларға қатысты жаңағыдай біздің жүргізушілер жаңағыдай қателіктер жасап жатса, бізге хабарласуын сұраймыз, міндетті түрде. Өйткені каждый кірген есіктің алдында біздің өзіміздің колл-центріміз бар іште. Звондайтын жаңағыдай ескертулер, біз барлығына жауап береміз. Каждый түскен жаңағыдай звоноққа дейді ғой. Қоңырауға. Иә, қоңырауға. Каждыйына жауап береді, тексерілетін болады, бейжай қалмайды. Мекен жайларыңыз? Мекен жайларымыз Сәңкебай Батыр 10.
Байланс номерлеріңіз. Жаңа өздеріңіз айтыңыздар, фото және бейне жазба болу керек деген секілді. Оны кімге қалай жібереді? Бізде қазіргі таңда 24 сағат бойы іште диспетчер отырады. Сол кісіге хабарласу болады. Ол диспетчерің номері қазде әр автобуста бар. Жақсы түсінікті. Ерлан Мырза, қорытынды сөз. Қорытынды сөз. Бүгін алғыс айту күні ғой. Халқыма алғысымды айтамын. Рахмет. Сауалдарын қойып отыр, жеткізіп отыр. Ескеретін боламыз. Нетейін. Жаңаға айтып отқандай, біздің автобустардың барлығында колл-центр бар. 24 сағат бойы жұмыс жасап тұрады. Сіздерге де байланысуға толықтай құқығы бар. Автобустың ішінде, артында, барлығында көрсетіп отыр. Жақсы, ендеше қымбатты спикерлер, бүгін бағдарламамызға келіп, сіздердің құзыреттіліктеріңізге кіретін маршрутқа байланысты қойылған сауалдарға тұрғындардың тарапынан және менің қойған сауалдарыма жауап бергендеріңізге, уақыттарыңызды арнайы бөліп келгендеріңізге алғыс айту күнін пайдалана отырып, мен де сіздерге ризашылығымды білдіргім келеді. Қымбатты телекөрермендер, алғыс айту күні құтты болсын. Сіздерге де өз ризашылығымызды білдіреміз. Біршама жылдан бері Ақтөбе телеарнасы сіздер үшін тек тың жаңалықтарды, өңірдегі өзекті мәселелерді арнайы көтеріп келе жатыр. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Ал біз бүгінгі ақпараттық сағат бағдарламасын қорытындылаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.